Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы алгоритмдер анализі, алгоритмдердің күрделілігін бағалау. Дәрістің мақсаты алгоритмдер анализін, алгоритмдердің күрделілігін бағалауды қарастыру. Алгоритм ұғымы информатикада ақпарат сияқты іргелі ұғымдардың қатарына жатады. Алгоритм берілген есептің шығару жолын реттелген амалдар тізбегі түріне келтіру. Кез келген есепті қарапайым амалдарды тізбекте орындау арқылы шығаруға болады. Алгоритмді компьютерде орындау үшін оны программа түрінде жазып шығу керек. Программа алгоритмді машинаға түсінікті нұсқаулар тізімі ретінде жазу. Программа машинаға түсінікті командалардан тұрады. Осы командалар тізбегі орындалу барысында есептің нәтижесі шығады. Әрбір компьютер алдын ала жазылған программамен жұмыс жасайды. Сонымен программа дегеніміз белгілі бір нәтиже алу үшін орындалатын амалдардың айқындалған тізбегі. Процессор программаның құрамындағы командаларды кезекпен орындап отырады. Командалар тізбегін программа деп қарастыруға болады. Команда бір ғана қарапайым амалды орындау үшін берілген бұйрық ретінде беріледі. Командалар арифметикалық немесе логикалық амал, ақпаратты тасымалдау командасы, берілген сандарды салыстыру командасы, нәтижені экранға, қағазға басып шығару командасы, келесі командаларға көшу тәртібін орындау және тағысын тағы сияқты болады. Компьютердің жұмысы программалық принципке негізделген, яғни ол өзінің жадында сақталатын командалар тізбегін автоматты түрде орындау арқылы есеп шығарады. Кез келген компьютер жадында берілген мәліметтермен қоса оны қандай жолмен, қандай нұсқауларды орындағанда шығатын көрсететін программаны сақтайды. Компьютер берілген тапсырманы орындауға дайын тұрған техникалық аспап болғандықтан әрбір тапсырманы түсінікті түрде қысқаша жаза білу қажет. Тапсырма жоғарыда айтылған жекеленген командалардан тұрады. Машинаға түсінікті түрде жазылған тапсырмаларды немесе командалар жиынында программа деп атауға болады. Программа арнайы мәтін арқылы компьютерге тапсырманың ретті кезегін хабарлайтын ережелер мен нұсқаулар тізбегінен тұрады. Алгоритмді орындаушының ролін негізінен адам немесе автоматтандырылған аспап, яғни компьютер, робот, тағы басқа құралдар атқарады. Сонымен алгоритмнің орындалуы кезінде оны орындаушыға келесі жолы қандай нұсқау орындалатыны белгілі болуы қажет. Ал орындаушының жүзеге асыра алатын командалар жиыны компьютердің командалар жүйесін құрайды. Алгоритмді машинаға енгізу үшін оны белгілі бір заңдылықпен мәтін түрінде жазып компьютердің жадына енгізу қажет. Ал алгоритм мен оның орындалуын компьютерде жүзеге асыру үшін қолданылатын бірыңғай және дәл жазуға арналған ережелер жүйесі программа болып табылады. Алгоритм мен программаға байланысты компьютердің мынандай жұмыс ерекшеліктері болады. Бірінші, есепті шығару жолы алгоритм түрінде өрнектелуі қажет. Екінші, алгоритм программаға айналдырылуы тиіс. Үшінші, программа машина жадына енгізіліп, ретімен орындалуы керек. Күнделікті тұрмыстан алып, алгоритмге бір мысал келтіре кетейік. Студент болу үшін алгоритмнің мынадай қадамдарын орындау керек. Бірінші, орта мектепті бітіріп, бірыңғай ұлттық тесттен өту. Екінші, керекті құжаттарды аттестаттың түп нұсқасымен бірге белгілі бір жоғары оқу орнына өткізу. Үшінші,
конкурстан өту. Бұл көрсетілген пункттерін орнына ауыстыруға болмайды. Олар көрсетілген ретпен кезектесіп орындалуы тиіс. Сонда ғана керекті нәтижеге, яғни студент болуға қолымыз жетеді. Сонымен алгоритм атқарушы көрсетілген іс-әрекеттер тізбегін бұлжытпай орындай отырып, керекті нәтиже алуды жүзеге асыратын машина, құрылғы немесе адам бола алады. Ертеректе алгоритм атқарушының ролін адам атқарып келді. Қазіргі кезде алгоритмдерді орындау негізінен техникалық құралдарға, компьютерлерге, роботтарға, калькулятор, ұялы телефон тәрізді шағын құрылғыларға жүктеледі. Техникалық құрылғыларды дұрыс пайдалану үшін есептің шешу жолы, яғни орындалатын әрекеттердің тізбегі әрі түсінікті, әрі дәл болуы қажет. Есептің шешу жолдары қаншалықты дәл және түсінікті болған сайын, оны шешу атқарушыға оңайға түседі. Компьютерде орындалуға тиіс алгоритмдерге мынадай талаптар қойылады. Бірінші, алгоритм анық әрі дәл өрнектелуі тиіс. Екінші, оның модульділік қасиеті бөлікке бөлінуі, яғни алгоритмді кішкене бөліктерге бөлу мүмкіндігі болуы қажет. Алгоритм шектелген уақыттан соң нәтиже беруі тиіс. Яғни алгоритм қадамдарының саны шексіз болмауы керек. Төртінші, бір тектес есептерге жалпы бір ғана алгоритм қолданылуы тиіс. Алгоритм бірнеше жеке нұсқауларға жүктеледі. Оның әрқайсысында атқарушы белгілі бір аяқталған тиянақты әрекет орындайды. Осындай жеке нұсқау команда деп аталады. Алгоритм командалары кезекпен бірінен кейін бірі орындалады. Алгоритмнің әрбір қадамын атқару кезінде келесі команда қандай әрекет орындайтыны белгілі болып тұруы тиіс. Алгоритм командаларын рет-ретімен осылай орындау белгілі бір қадамдардан кейін есептің нәтижесі алынып, мақсаттың орындалатынын көрсетеді. Әрбір алгоритм белгілі бір атқарушыға арналып жасалады. Ол ондағы әрбір команда әрекетін толық орындайтын дәрежеде болуы тиіс. Алгоритм атқарушы орындай алатын командалар жиыны атқарушының немесе компьютердің командалар жүйесі деп аталады. Алгоритм оны атқарушыға толық түсінікті болуы тиіс. Яғни оның әрбір командасы атқарушының командалар жүйесіне кіруі тиіс. Сонымен алгоритмді дұрыс құрастыра білу үшін атқарушының командалар жүйесін білуіміз керек, және алгоритмді орындау белгілі бір шекті қадамдар санынан кейін аяқталуы керек. Алгоритмдер блоктардың өзара байланысуына қарай үш түрлі бірыңғай құрылымға сызықтық, тармақтық және циклдық болып бөлінеді. Күрделі алгоритмдерді құру үшін қарапайым бірыңғайланған алгоритмдік құрылымдар қолданылады. Олар сызықтық, тармақталу және цикл құрылымдарынан тұрады. Программалау теориясында кез келген программаны, күрделі программаны кез келген үш түрлі құрылымнан құрастыруға болатыны дәлелденген. Олар сызықтық, тармақты және циклдық құрылымдар. Осы үшеуі құрылымдық программалаудың негізгі конструкциялары, яғни құраушылары болып саналады. Сызықтық құрылымды алгоритм, немесе қарапайым сызықтық алгоритм, әрекеттердің орындалу ретіне қарай тізбектеле орналасқан блоктардан тұрады. Амалдардың бұлай бірінен соң бірі реттеліп орындалу тәртібін табиғи атқарылу дейді. Мысалы, Y-тен A қосу V формуласы бойынша есептеу
тік төрт бұрыш арқылы кескінделетін есептеу блогы арқылы өрнектеледі. Ол төмендегі суретте 3-ші блокта көрсетілген. Ал нәтижені қағазға басу үшін көпбұрышты құжат алу блогын пайдаланып, оның ішіне нәтиженің атауларын жазамыз. Жоғарыда көрсетілген Y-тен A қосу B формуласымен есептеу үшін A және V-ның сандық мәндерін компьютерға енгізіп, содан кейін қосу амалын орындап, ақырында Y-ті экранға басып шығарып, жұмысты тоқтатамыз. Осы алгоритмнің C++ тіліндегі коды және жаңағы айтып отырған блок схемасы мына жердегі суретте келтірілген. Жаңағы айтып отырған 2-ші блокта А мен В-ның мәндерін енгіземіз. 3-ші блокта тік төрт бұрыштың ішіне А мен В-ның қосындысын Y-ге меншіктейміз. Және 4-ші блокта Y-тің мәнін шығарып, сұрамыз. Тармақты шартқа байланысты екі оператордың бірінің орындалуы, яғни тармақталу алгоритмінің құрылымы қарапайым болып келеді. Мұнда арифметикалық теңсіздік түрінде берілген логикалық шарт тексеріледі. Егер ол орындалса, онда алгоритм бір жолмен, ал орындалмаса екінші жолмен жүзеге асырылады. Яғни есепті шығару жолы тармақталып екіге бөлініп кетеді. Тармақталу алгоритмдеріне шартты тексеру блогы міндетті түрде кіреді. Ол ромб түрінде кескінделеді. Y функциясын төмендегі формула бойынша есептеп шығару керек болсын. Яғни x 0-ден үлкен немесе тең болған жағдайда түбірасты x қосу x формуласымен, ал x теріс болған жағдайда түбірастында x квадрат плюс 1 формуласымен есептеледі. Мұнда x айнымалысының таңбасына байланысты не жоғарғы, не төменгі формуланы таңдап алып, сол арқылы Y функциясының мәнін табамыз. Екінші блоктың орындалу барысында X айнымалысына белгілі бір мән беріледі де, ол мән енгізу операторлары арқылы программаға енгізілуі тиіс. Бұдан кейін енгізілген мәннің оң немесе теріс екендігі үшінші шартты тексеру блогы арқылы айқындалады. Шарттың ақиқат немесе жалған болуына байланысты 4-ші немесе 5-ші блоктардың бірі ғана орындалып, яғни таңдау орындалады. 6-ші блок X айнымалысының және Y функциясының сандық мәндерін экранға немесе қағазға басып шығарады. Сонымен жаңағы айтып отырған тармақталу алгоритмі мына жерде суретте көрсетілген. Математикада, экономикада көптеген есептерді шығару кезеңінде бір теңдеуді пайдаланып, ондағы айнымалының өзгеруіне байланысты орны бірнеше рет қайталап есептеуге тура келетін сәттер де жиі кездеседі. Осындай қайталап орындалатын есептеу процесінің белгілі бір бөліктерін цикл деп атайды. Осы бірнеше рет қайталанатын бөлігі бар алгоритмдер тобы циклдік алгоритмдерге жатады. Циклдік алгоритмдерді пайдалану, оларды кейіннен программаларда цикл операторы түрінде қысқартып жазу мүмкіндігін береді. Циклдер қайталану санының алдын ала белгілі және белгісіз болуына байланысты екі топқа бөлінеді. Қайталану сандары алдын ала белгілі болып келген циклдер тобы арифметикалық цикл болып есептеледі, ал орындалу саны белгісіз циклдар қадамдық, яғни итерациялық цикл болып аталады. Практикада белгілі бір айнымалының сандық мәніне байланысты орындалатын арифметикалық циклдер жиі кездеседі. Мұнда арифметикалық прогрессияға ұқсас болып келетін циклдер ең қарапайым арифметикалық цикл болып табылады. Оны басқару қайталану кезеңінде прогрессияның заңына сәйкес тұрақты шамаға өзгеріп отыратын цикл параметрінің сандық мәнімен байланысты болуы тиіс. Цикл орындалу алдында оның айнымалы аргументі, яғни параметрі алғашқы мәнге ие болуы керек. Сонан кейін қайталану кезеңінде цикл параметрі белгілі бір шамаға өзгере отырып, ол алдын ала берілген
ең соңғы мәнге дейін жетуі қажет. Алгоритмнің орындалу барысында цикл параметрі мысалы x өзінің ең алғашқы x0 мәніне ең соңғы xk мәніне дейін тұрақты шамаға өзгеріп отырады. Осының нәтижесінде x мына суреттегідей формуладағыдай мәндерді қабылдайды. Мұндағы n циклдың қайталану саны. Ол көрсетілген формула арқылы анықталады. Мұнда тік жақша өрнектің бүтін бөлігі алынатынын көрсетеді. N әрқашанда бүтін сан болуы тиіс. Яғни циклдың қайталану саны бүтін сан болады. Егер ол аралас сан болса, онда оның бөлшегі алынып тасталады. Өйткені жаңа айтып отырмыз, циклдың қайталану саны бүтін натуралдық сан болуы тиіс деп. Арифметикалық цикл үшін үйіріктен f от x функциясын есептеу алгоритмі мен жерде суретте көрсетілген. Бұл жерде қарапайым циклдық алгоритм беріліп тұр. Алгоритм схемасын салу мен программаны жазуды жеңілдету үшін цикл алгоритмдері ықшамдалған түрде модификатор немесе цикл басы блогын пайдалану арқылы жазылады. Қарап отырсаңыздар, бұл жерде үшінші блоктың суретте кейпі кішкене өзгерген. Яғни цикл басы блогы орналасып тұр бұл жерде. Модификаторлы цикл. Алты бұрыш тәрізді геометриялық фигурадан тұрып тұр. Міндетті түрде екі кіру және екі шығу сызығы болуға тиіс. Сонда осы блокты пайдалану арқылы манағы y-тен f от x функциясын есептеу алгоритмін осылай жаңағы суреттегідей кескіндеуге болады. Циклды орындаудың алдында оның қайталану саны белгісіз болған жағдайда қадамдық циклдер пайдаланылады. Мұнда циклды жазу үшін тек қана шартты тексеру блогын қолдану қажет. Ол циклды аяқтау үшін белгілі бір шартты тексереді. Қадамдық циклдердің схемасын сызғанда модификаторды қолдана алмаймыз. Себебі алдын ала циклдың неше рет қайталанатыны бізге белгісіз. Алгоритм күрделілігі деп отырғанымыз, бұл есептің өлшемділігіне қарай қажет ресурс шамасының ретін көрсететін шама. Яғни ресурс деп отырғанымыз уақыт немесе қосымша жады. Дәстүрлі түрде алгоритмнің күрделілігінің дәрежесін ол қолданатын компьютерлік ресурстардың көлемі бойынша бағалауға болады. Яғни процессор уақыты мен жады арқылы. Осыған байланысты алгоритмнің уақыттық және көлемдік күрделілігі ұғымдары енгізіледі. Күрделілік дейміз немесе басқаша айтқанда тиімділігі деп айтамыз. Уақыттық күрделілік программаның интерактивті режимін немесе уақыттағы басқару есептерін қамтитын тапсырмалар үшін өте маңызды болып табылады. Көбінесе техникалық құрылғыларды басқаратын программаны жасайтын программалаушы есептеулердің дәлдігімен программа уақыты арасындағы ымыраға ие болуы керек. Әдетте дәлдік көбейіп, уақыттың ұлғаюына әкеледі. Алгоритм күрделілігі тәуелді болатын негізгі факторларды атап өтсек, бірінші компьютердің жылдамдығы мен ресурстық көлемі. Шынымен де процессордың тактілік жиілігі төмен және жедел жады көлемі аз болған сайын, арифметикалық және логикалық амалдар баяурақ орындалып, қарқынсыз әрекет ететін сыртқы жадыны жиі қолдануға тура келеді. Сондықтан алгоритмді жүзеге асыруға көп уақыт жұмсалады. Екінші ол таңдалған программалау тілі. Мысалы, ассемблер тілінде программасы жазылған есеп жалпы жағдайда тезірек шешіледі. Сол алгоритммен, бірақ жоғарырақ деңгейдегі программалау тілі Паскальда жазылған есеппен салыстырғанда. Үшінші есепті сипаттаудағы таңдалған математикалық әдіс. Төртінші программистің шығармашылығы мен тәжірибесі. Программаның тиімділігі оның өте маңызды сипаттамасы болып табылады. Программа тиімділігі екі жағдайды қамтиды. Жады және уақыт, немесе жадыны кеңістіктік деп айтамыз. Кеңістіктік тиімділік программаның орындалуына қажет жады мөлшерімен өлшенеді. Компьютерлер жадысының көлемі шектеулі болады.
бірақ соңғы кездері жадының арзандауымен бұл тиімділік өз мәнін жоғалтып келеді. Программаның уақыттық тиімділігі оны орындауға қажет уақыт шамасымен анықталады. Алгоритм тиімділігін салыстырудың ең жақсы тәсілі олардың күрделілігі ретін салыстыру болып табылады. Бұл әдіс уақыттық күрделілікке де, сол сияқты кеңістіктік күрделілікке де қолданылады. Мысалы, алгоритмнің жұмыс жасауына қажет тактілер саны мына өрнекпен сипатталсын дейік, ол кезде мына көрсетілген кестедегі мәліметтерді аламыз. Күрделілік функциясы алгоритмнің қайсы бір айнымалыдан тәуелді салыстырмалы жылдамдығын өрнектейді. Ол үшін мынандай маңызды үш ереже орын алады. Яғни, K деп отырған тұрақты шама болатын болса, бұнда үші ереже тұрақты көбейткіштер алгоритм күрделілігінің ретін анықтауда маңызды емес екендігін көрсетеді. Ал екінші ережеде екі функция көбейтіндісінің күрделілігі олардың күрделіліктерінің көбейтіндісіне тең болады. Үшінші ережеден шығатына функциялар қосындысының күрделілігі қосылғыштардың ішіндегі басымымен анықталады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.